Мемлекет қызмет жөндегі агенттіктің Қарағанды облыстық әдеп кеңесі ішімдік ішіп көлік жүргізген әкімді жұмыстан шығару туралы ұсыныс жасады. Ғабиден Мұстафин ауылының әкімі Қайрат Құсайынов бұл қателігін осымен бірнеше рет қайталап отыр. Әдеп кеңесіне оның тәртібі 2018 және 2020 жылдарда қаралып қатаң ескерту берілген. Осы жолда медициналық сараптама масаңдықтың орташа дәрежесін растады. Материал сотқа жолданып, ол 7 жылға көлік құралын басқару құқығынан айырылып, 15 тәулікке әкімшілік қамауға алынды.